Тақырып жалғастырамыз. Бірінші маусым күніне орай өңірдегі отбасылық үлгідегі балалар ауылында мерекелік шара өтті. Вокалдық, спорттық байқауларда жүлделі орын иеленген тәрбиеленушілерге алғыс айтылды. Балаларға тәттілер мен ойыншықтар үлестіріп, мерекелік дастархан жайылды. Өнерлер ақжелең, талас, адай күйлерін тартса, балалар ауылының бүлдіршіндері аққуарман, топ-топ, балақан, атамекен әндерін шырқады. Балалар ауылында бүгінгі таңда 32 тәрбиеленушіміз бар. Үкімет тарапынан барлығына өте жағдай жақсы жасалған. Балаларымыз осы жазға сауықтыру лагеріне бұйырса, облыстан тыс жерде лагерге кетеді. Кіші жақтарымыз 2 айға, үлкен жақтарымыз жасыл ел бағдарламасы бойынша қазіргі таңда осы бірінші сезонның басып жұмыс жасайды деп отырмыз. Бүгінгі шарамызға облыс әкімінің орынбасары сонымен бірге білім басқармасының басшысы балаларға сондай алғыстарын білдіріп келді.